Қайырлы кеш, аса қадірлі ханымдар мен мырзалар. Бүгін шындығында да Алатаудың айы оңынан туып, жұлдыздары күле қарап, шуақ шашқан осы бір ғажайып кеш баршамызға ұлы мереке, ұлы қуаныш, қадірлі ағайын. Қазақта бір жақсы сөз бар, нар жолында жүк қалмас, қонақсызға құт қонбас дейді, қадірлі ағайын. Расында да бүгін мінекей Қабылбековтер әулеті баршаңызға үлкен дүбірлі думан жасап, тұғырлы дастархан жайды, қадірлі ағайын. Бұның бәрі, әрине, еңселі екі жасымыздың себебі және де өздеріңіздей қадірменді қонақтардың құрметі үшін деп білеміз, қадірлі ағайын. Ендеше баршаларыңызда осындай дүбірлі қуанышымызға қош келдіңіздер. Той құтты болсын деп бір қошемет білдірейік, қадірлі ағайын. Қой. Рахмет. Ал енді, қадірлі қонақтар, құрметті ағайын, баршаларыңызды мінекей ақ дастархан төріне жайғасып болғанменен, бүгінгі тойымыздың негізгі кейіпкерлері, әрине, екі жасымыз, сонымен қатар біздің әулетімізге оң қадаммен келіп отырған мың жылдық құдаларым жайғасқан жоқ. Ендеше оларсыз бүгінгі тойымыздың мәні де, сәні де болмайтын, қадірлі ағайын. Ендеше сіздердің бір ерекше ықыластарыңызбенен, құрмет қошеметтеріңізбен, жеңгелеріміздің шашуыменен осы әулетке үлкен ниетпен келіп отырған жаңа құдаларымызды қарсы алайық, қадірлі ағайын. Құрмет, қошемет, мінекей. Ару қыздарымыздың әсем әнімен, мінекей, жеңгелеріміздің шашуыменен қошемет, құрмет, шапалақ аямаңыздар, ағайын. Шаңырақ шоуының ару қыздары. Оп! Айтайын, айт дегенде бір әуенді. Билеп, билеп, мінекей. О! Той бастаған мынау елді. Билеп, билеп, құдалар. О! Ағайын, Қайда? қарсы алайық, қол соғайық. Ортаңа орны биік құда келді. Ей, саған, халқым ай, беу әнімді айтып ай, жүрмін шалқып ай. Ару қыздарымызға бір қошемет ұрып қойыңыздар, қадірлі ағайын. Той құтты болсын, мінекей. Ал енді, қадірлі қонақтар, құрметті ағайын, мінекей, асыға өткен, сағына жеткен біздің, мінекей, құдаларымыз да тойымыздың төріне келіп жетті. Ал енді, құрметті ағайын, ардақты ханымдар мен мырзалар, қазақта бір жақсы сөз бар. Босағада тұрғанның берекесі қашады дейді, қадірлі ағайын. Ендеше екі жасымызды босағада тұрғызбай, берекесін қашырмай, сіздердің бір ерекше ықыластарыңызбенен, құрмет қошеметтеріңізбен ортаға шақырған жөн көріп отырмыз. Ендеше қарсы алайық қошемет, құрметпен ару қыздарымыздың әсем әнімен тағы да. Той құтты болсын. Шапалақ, қошеметтеріңізді аямаңыздар, мінекей. Той басталды Алматыда, Жетісудың бойында, өлең жырмен таңдандырған Алатаудың қойнында. Аңыздарда аты қалған талай ақын болмаған. Осындай той Алматыдан басқа жерде болмаған. Ән салайын, ей, қол соғайын, тамсанайын, екі жасты бірге қарсы алайық. Қос аққудай ортамызға келіп қонсын екі жас, бір біріне әрқашанда серік болсын екі жас. Қос өрмектің қуанышы ұзағынан мол болсын. Қазағымның әр үйінде дәл осындай той болсын, той болсын. Ендеше екі жасты жар-жар айтып, шашумен қарсы алайық. Қуаныш пен Диана, қошемет, құрмет, ағайын. Орталарыңызда, мінекей. Қуаныш, Диана. Шапалақ, қошемет, қадірлі ағайын. Қуаныш, Диана. Шапалақтарыңызды аямаңыздар, қадірлі ағайын. Қуаныш пен Диана, қадірлі ағайын. Ал, келінжан, қарағым, құтты болсын қадамың. Аттаған босағаң берік болсын. Үйлеріңе құт бақыт Келіп қонсын. Сыйластықта болу керек адам мәңгі. Тірлікте нәрсе бар ма одан мәнді? Қос ғашық бір-біріңе сүйеніш бол, орындалсын жүректің ақ арманы. Жолдарың, жүректерің ақ болсын деп, сендерге ұсынайын ағарғанды. Өмір тойы, көңіл тойы үйлену. Үйлену бұл, мәңгі көктем күйгену. Жаңа отаудың қабырғасы қаланып, дүниеге тағы да бір үй келу. Айналайын келінжан, балалық күнің өттенді, аналық күнің жеттенді. Жаңа дәурен есігі алдыңнан енді ашылды. Қуаныштың шашуы есіктен төрге шашылды. Келін боп түскен бүгін әдемі қыз, үлкенге түзу болсын сәлеміңіз. Мына тұрған дүйім жұрт, енді саған нағыз жұрт. Бүгін міне мырза бала ең бақытты азамат. Неге десең, ақ гүліңді жүрсің төске қадап ап. Сол гүліңді өжеттенбей мейірлене иіске, сол гүліңнен басқа бөтен ешбір гүлге тиіспе. Сонда ғана гүлің сенің өлгеніңше солмайды, сонда ғана гүлің өзге бақшанікі болмайды. Ал айналайын жастар, ата-ананың ақ үмітін ақтаңыздар, махаббатты мәңгілік сақтаңыздар деп екі жастың құрметіне қошемет білдіріп қойыңыздар. Екі жүрек ұғынады. Қошеметтеріңізді аямаңыздар, мінекей. Екі жасты ортаға, өздерінің ақ дастарханына шақырамыз. Той төріне келейік, екі жас. Бақыт болған құрбым. Қошемет, құрмет, қадірлі ағайын. Жолдарыңыз ақ болсын. Жана берсін.